Түскен тағдыр. Жұмабек Табынбаев. Қаңтардың қызыл шұнақ аязды түні. Азынай соққан қарлы дауыл оқтын-оқтын ішін тартып аш бөрідей ұлиды. Қашаннан да жарығы мардымсыз қала көшелері мүлде тастай түнекке оранған. Жұмысынан кеш шыққан Арман жалбарынған үндестіп бұрылған еді. Қалтарыстау жерде бір қыздың алқымына пышақ тіреген бұзақылар көзіне шалынды. Дір-дір қағып құлағындағы сырғасын ағыта алмай жыламсыраған қыз мұны байқасымен жан ұшыра шыңғырды. Арман ойланбастан көмектесуге асықты. Аяқ астынан пайда болған арашашыға бұзақылар да тап берген. Ұзынтұра жігітті шықшытынан ұрып мұрттай ұшырған Арман екінші тонаушымен жеке қалды. Ол болса, келсең кел дегендей пышағымен ауаны осқылап саспайды. Алайда бокстан спорт шебері деген атағы бар Арман да оңай шағылатын жаңғақ емес еді. Жалтара беріп, жұдырықты жаңбырша жаудырды. Ыңырсып екі бүктетілген тәпелтек қарақшы оң жақ қапталдан тиген ауыр соққыдан талып түсті. Төрт тағандап, орнынан зорға көтеріле берген алғашқы құлағын Арман иегінің астынан шірене теуіп қайта сұлатты. Торғайдың балапандай бүрісіп тұрған қызды қолынан жетелеп, жарық көшеге алып шыққан Арманға бейтаныс бойжеткен үйіне жеткізіп тастауды өтінді. Екеуі бірнеше көшені кесіп өтіп, әсем коттедждің ат шаптырым ауласына енді. Еңселі үйдің төргі бөлмесінде кішігірім жартастай қара шал отыр. Қанталаған жанары, бұж-бұж жүзіндегі білеудей тыртығы кімнің де болмасын мысын басқандай. Шалдың шатынаған сұп-суық көздері аяушылықты білмес мінезін, сом тұлғасы, жап-жалпақ жауырыны мен күректей алақандары алапат күш иесі екенін танытады. Немересінен мән-жайды естігенде қария ақпанда жараған бурадай шабынды. Жауатын бұлттай түнеріп, күндей күркірегенде қарулы екі-үш жігітке дес бермейтін Арман жел ұрған жапырақша қалтырады. Сүт пісірім мезгілден соң сабасына түсіп қарт бақандай саусақтарымен мұның арқасынан қағып ризашылығын білдірді. Қоштасарда Марал қыз қимастықпен жәудірей ұзақ қарағанда Арманның жүрегі тулады. Ертеңіне Арманның жұмыс орнына бұқа мойын, балуан тұлғалы тақырбас жігіт іздеп келіп, қарттың сәлемдемесі деп қомақты ақша ұсынды. Мұның да өңі өте сұсты екен. Алмаймын деуге Арманның батылы бармады. Түндегі жігіттердің түр-түсін, киген киімдерін тәптіштеп сұраған тақырбас болған жайт туралы ешкімге тіс жармауын қатаң ескертті. Бұл үнсіз басын изеген. Басқа амалы да жоқ еді. Көп ұзамай екі жігіт иіс тиіп уланып өліпті деген жаманат хабар қаланың ішін шарлап кетті. Мәйіттерді көзімен көргендердің сипаттауымен өлген екі адамның Маралды тонаған бұзақылар екенін түсінгенде Арман еріксіз тітіркенді. Арада біршама уақыт өтті. Осы аралықта Маралдың көрікті бейнесі жадынан бір сәтке де кеткен емес. Қою қасы қарлығаштың қанатындай қиылған, ақ құбаша өңіне қара меңі әдемі үйлескен ару Арманға хор қызындай елестейтін. Онсыз мына жалғанның құны мән мағынасы жоқ тәрізді. Өзгелердің қуанышы Арманның ширыққан жүйкесіне инеше қадалатын. Бұл неменесіне жетісіп жыртыңдайды екен, деп қаралай шала бүлінетін. Әйтсе де, Маралдың үйіне іздеп баруға тәуекел жетпейді. Қиял құшағында келе жатқан Арман таныс дауысқа елең етті. О, ғажап! Дәл жанында аппақ жүзі қуаныштан бал-бұл жанған Марал тұр. Сол мезетте өздерінің мәңгілікке табысқандарын екеуі де іштей сезінді. Түйсіктері алдамапты. Күтпеген кездесу махаббатқа ұласты. Кейін шаңырақ құруға уағдаласты. Бүгін көңілі әлденеге алабұртқан сүйіктісі атасының Арманмен тілдескісі келетінін айтты. Арман уәделі уақытта қарттың үйіне жетті. Мол дастархан басындағы өңшең атан жілік, апай төс жігіттерден алып тұлғасымен дараланған қария бұларды ілтипатпен қарсы алды. Арманның байқағаны, жиналғандардың баршасы шалдың алдында байыпты сөйлеуге тырысады екен. Қонақтар тарқап, өздері оңаша қалғанда Хасен қарт айтар сөзін сабақтады. Балам, бізді тағдыр табыстырды, деп қария әңгімесін бастады. Тағдыр бірде бетімен, кейде қырымен келетін анық. Мені өмір отқа да суға да салды. Әр нәрсенің өлшемі асауға тұсау, қиянатқа жаза бар. Маралға зорлық жасамақ болғандардың ит орнында өлгені соның дәлел. Оған менің қатысым жоқ деп жалған айта алмаймын. Ақталуға міндетті де емеспін. Бәлкім, сен келешек жарыңның шыққан тегін, нәсілін білгің келетін шығар. Олай болуы заңды да. Ендеше, мұқият құлағыңды сал. Зердеңе тоқып отыр. Қазалының уез орталығы болғанын естігенің бар шығар. Менің әкем Әбен ояз бастығымен жақын араласты. Көзі қарақты, көкірегі ояу жан еді. Үлкен атамыз мұсылманша дәріс алған, қасиеті мол әруақты адам болыпты. Жақсыдан шарапат. Мыңғырған мал ұстап, Ресейге үздіксіз кіре айдатқан Әбеннен қайыр көргендер ел ішінде жиі кездеседі. Адамға жасаған жақсылығың да, істеген зұлымдығың да алдыңнан шығатыны рас екен. Сонау қоянның қысында қалың ел жұттан қатты тарықты. Қиын шақта әкем талайға қолының ұшын созды. Әсіресе бізбен қонсылас отыратын Әйтеннің отбасына барынша көмек жасады. Ертеректегі барымта кезінде соққыға жығылған Әйтен жарымжан адам еді. Әйелі Назым да қой аузынан шөп алмас момынның өзі. Олардың ауыр тұрмысын білетін әкем сауынға сиыр, азық-түлік, киім-кешекке қоса мініске жарамды жылқы берді. Ақыры таусылмастай көрінген қыста өтіп, күлімдеген көктем де жетті. Осындай күндердің бірінде әкем той жабдығына кірісті. Елді жиып, Әйтеннің ұлы Асқатты Хасенім де кіндіктен жалқы еді. Мен балалы, жалғызым ағалы болсын деп асық жілік ұстатып, өкіл бала атандырды. Көкпар тартқызып, жамбы атқызды. Әкем Асқатты менен ешбір кем көрген жоқ. Тіпті өзінің құрдасы Саматтың қызына да құда түсіп, Асқатқа отау құрғызды. Жас жұбайлардың еншісі деп алдына қыруар мал салды. Беу дүние-ай! Бауырына улы жылан басқанын, ажалының қаншер асыранды ұлынан келетін ғазиз әкем қайдан білсін. Мамыр айы туысымен қара дөңнің алқабы жасыл кілемдей құлпырады. Самал тербеген алуан гүлдер жаныңды жадыратады. Үлкен де, кіші де мәз. Үкісі бұлғақтаған арулар, шашбауы сыңғырлаған келіншектер сырт көзге көктегі періштедей көрінеді. Жүздері сәл желге тотыққан азаматтары қарағайдың бұтағындай ірі. Уыз қымызға тоғайған қариялардың өңі жас жігітке бергісіз. Ақ кимешекті салиқалы кейуаналар елдің құт ажарындай. Жазға салым Ердәулетбай әкесіне ас берді. Қисапсыз сойылған малдан ащы көлдің жағасы қан сасыды. Бәрінен бұрын қарға қозғын мелдектей тойды. Арғы шеті Ырғыз, мына жағы ақ мешіттен ат арытып келген қонақтар апталап айлап жатты. Сейістер аузымен құс тістеген небір тұлпарларды баптап бәйгеге қосты. Бас аяғы 200-ге жуық дүлдүлдер аламанда бағын сынады. Бәрінен оқ бойы алда келген әкемнің сүлік қарасы күллі Сыр бойының мерейін асырды. Жүлдеге тігілген нар бастаған тоғызды игі жақсыларға байлаған әкемнің жомарттығы мың далаға аңыз болып тарады. Пәле қайда, аяқ астында. Бәрі күтпеген жерден басталды. Асқат сүлік қарамен киік қуып, аяғына жем түсірді. Қыздың қалыңына бермейтін жануардың аянышты халіне күйінген әкемнің өкіл баласына тілі де қолы да тиді. Ағайыннан асқан жау жоқ деп бекерге айтылмаған ау. Қызғаныштың қызыл өрті өзектерін өртеп жүрген арамзаларға ілік табылды. Асқат көкем мен әкемнің ортасына араздықтың отын жақты. Жалынды үрлеп, жараны ушықтыра түсті. Кесірі маған да тиді. Кіші отауға сәлемдесе барғанмын. Табалдырықтан аттай бергенімде көкем иттің күшігі маған жолаушы болма деп жағымнан салып жібергені. Мұндайды күтпеген едім. Күреске түсіп жүлде алып жүрген палуан жігіттің соққысынан қалпақтай ұштым. Бет аузымды қан жуып кетті. Ауызбіршілікті ойлап ешкімге тіс жармадым. Бірақ мен жасырғанмен біреулер әкеме жеткізіп барыпты. Ақыр соңында көкем мен әкем қайта көріспестей араздасты. Бұл менің қабырғама қатты батты. Татулыққа сызат түсірген сүлік қараны өңірге танымал емші Нүркен ұзақ уақыт емдеп, қайтадан қатарға қосты. Кеңес өкіметі орнады. Артель құрылғанда еттірі Асхат төрағалыққа сайланды. Іштен шыққан жау жаман. Кешегі бауырымыз басымызға қара бұлт үйірді. Әкемді бай құлақсың деп жиыннан қуып шығыпты. Көз жасы сақалын жуып, тұншыға егілген әкемді анам көпке дейін жұбата алмады. Бұл бастамасы ғана екен. Ірі байларды кәмпескелейді, ит жеккенге айдайды мыс деген суық хабар ел ішін шарлап кетті. Бұл нәубеттен құтылмасын сезді ме, әкемнің қалаға баруы жиіледі. Өзі ешкімге жақ ашпайды. Бір күні әкем қаладан суыт келді. Жанында мылтық асынған 4-5 жігіті бар. Өңі өрт сөндіргендей түтігіп кетіпті. Алас қапас үйлерді жықтырды. Таңның атуына қарамай суыт көше жөнелдік. Жол жөнекей ащы көлдің маңына аялдадық. Мені ертіп алып қалың шидің арасына енді. Бір жыңғылдың түбіне құнан өгіздің бас терісінен жасалған шанашқа салынған әлде бір ауыр заттарды асығыс көмді. Сорғалаған терін сүртіп, балам, дәм жазып атамекенге қайта оралсаң, осы жерді ұмытпа. Жаңағы мен жасырған алтын күміс өзіңе емес, ұрпағыңда сұрауға да толық жетеді. Мен тағдырдың пешенеме жазғанын көрермін. Тек сен аман бол, деп ұзақ егілді. Алайда Асхат бастаған қызыл әскерлер ертеңіне ізімізден қуып жетті. Әкемді табан астында атып өлтірді. Қаралы көшті ауылға қайтарып әкелді. Мал-мүлік, асыл заттары талапайға түсті. Бізді халық жауының отбасы деп Астраханьға жер аударды. Шығарып салуға көп адам жиналды. Шашын жұлып зарланған апам, кесір ұлына теріс батасын беріп, жанарынан жасы тамшылаған Асхаттың әкесі Әйтен, ақ сүтін жерге сауып, баласын қарғаған анасы Назым, бізге ат үстінен қамшы үйірген Асхаттың тақымындағы сүлікқараның жер көкті жаңғырта кісінегені әлі көз алдында тұр. Ресейде азаппен бірнеше жылды өткіздік. Іш құсалықтан анам көз жұмды. Мен жападан жалғыз қалдым. Бізден бәрі теріс айналды. Бар сүйенерім, жан ашырым Сартай нағашым ғана. Екеуміз соғыс басталар қарсаңында елге оралдық. Ауылда да жақын тұтатын жан баласын кездестірмедік. Байдың құйыршығы деп белсенділер соңымызға шам алып түсті. Опасыз адамнан адал ит артық. Көзін ашқаннан асыраған ақтөс тертіп тағы бой тасаладық. Сары көлдің ну қамысын мекендеп, жабайы аңдай тірлік кештік. Момынды ашындырсаң батырға, мейірімді нала қылсаң тас бауырға айналады екен. Жазықсыз жапа шеккен біздің де кегіміз ішімізге мұз болып қатты. Қалай да Асхаттың көзін жоюға қан шығарып серттестік. Әрі жоспарымызды жеделетіп жүзеге асыруға тырыстық. Көп ұзамай оның тайыншадай итінің дәл тұмсығының астынан сүлік қараны алып кеттік. Аз да болса ішіміздің қыжылы қайтты. Асхат жынданып кетуге сәл қалды. Оқиға күлкілі де тосыннан өрбіді. Саяткер аңшы Сартай нағашының білмейтін пәлесі жоқ еді. Бұл жолы тосын айлаға көшті. Тайыншадай қасқыр иттің жел жағынан ұйыққан қаншықтың кепкен тезегін шашып жібергенде қабаған төбет бар дүниені ұмытты. Ынтасын аусар билеп, аласұрып, қыңсылаған иттен аттап өттік. Жайшылықта аттың үстіндегі адамды жұлып алатын арлан бізді елеген де жоқ. Белдеуден сүлік қараны шешіп алып, тайып тұрдық. Бірақ жатқан жыланның құйрығын басыппыз. Сыртымыздан аңдушы қойғанын байқамаған едік. Ауылға барған сапарымның бірінде қолға түстім. Өңменіме мылтық тіреп, дырау қамшымен тілгілеп отырып сары көлге әкелді. Нар қамысқа бекінген нағашымның елден асқан мергендігін білетін милициялар сақтыққа көшті. Нәлеттердің жанының тым тәтті екенін қайтерсің? Оққа қалқан ретінде мені алға тұрғызды. Денемді тасалап, көл ортасына мысық табандап жақындады. Мен болсам қорқыныштан, әрі біздің келгенімізді білсе, өзі де қарап жатпас деген оймен үздіксіз дыбыстаумен болдым. Мүлгіген тыныштық. Қостың алдында ақтөстің мауыздалған өлі денесі жатыр. Үріп, сездіріп қоймасын деген нағашымның әрекеті. Сүлік қараға мінген Сартай ұшты күйлі жоғалды. Тұлпардың күйігі өзегін өртеген Асхат ашуын менен қайтарды. Бақандай 10 жылға соттатты. Зонада Сагит атты баскесерді өлтіріп, тағы 10 жыл жамады. Тұла бойын жүн басқан жуан жұдырық тау жігітінің озбырлығына шыдамадым. Екеуміз ұстасқанда еңгезердей неме жеңіне жасырған өткір затпен осып жіберді. Бетімді қан жуып, дүние шыр көбелек айналды. Сәл кідірсем өлетінді білдім. Жан дәрмен ұмтылғанымда қолым алқымына тиді. Сығымдай қысып, жұлқи тартқанымда өңеші жұлынып кетіпті. Соғыс уақытының қатал заңы мені қапаста шірітуге айналды. Кеңес өкіметіне көңілім ешқашан жылыған емес. Өзің ойлап көрші, әкемнің нақақтан қанын төкті, өзімді жазықсыз қудалады. Сонда мен бәлшебектердің өкіметін не үшін жақтауға тиістімін? Алайда мен үшін тірі қалудың бір ғана жолы майданға, айыптылар батальонына сұрану еді. Өтініш жаздым. Өтінішім қабылданып, майданға қарулы күзетпен жіберді. Осылайша қанды қасаптың бел ортасынан бірақ шықтым. Ажалмен қысқа күнде 40 кездесеміз. Айыптыларға қаруды шабуылға шыққанда ғана береді. Нағыз тозаққа жұмсайды. Дегенмен сүйекке дақ түсіру маған өліммен тең еді. Мейлі, қамасын. Әулетімді тоз-тоз қылсын. Мен еркекше соғысуым керек. Анам мен туғанда ұл тудым деп қалжа жеген. Қорқақтық жасасам, әкемнің әруағы мені кешірмейді, деп фашистермен арыстан шалыстым. Бойымды кернеген ашу-ыза, қанды кекті немістерден алдым. Қарсы келген қурайшы жапырдым. Қолма-қол шайқаста оңдаған дұшпанның жанын жаһаннамға жібердім. Блиндажға басып кіріп, неміс полковнигін тұтқынға түсірдім. Шайқас барысын дивизия командирі бақылау пунктінен көріп тұрыпты. Ерлігімді бағалады. Мені айыптылар қатарынан босатып, тұрақты әскери құрамға ауыстырды. Наградаға ұсынды. Орден медальдарым жарқырап, соғыстан абыройлы оралдым. Зұлмат жылдардың зардабы елге де оңай соқпады. Ауылда бала-шаға, шал кемпір, қатын қалаш қалыпты. Әйтсе де, өзегі талған халықтың тірлігіне нәр беріп тұрған да солар болатын. Бұл дүниенің есесі о дүниеге кетпейді екен. Мемлекеттің ақшасын жеп сотталып, қамақта өлген Асқаттың жартылай құлаған үйін көрдім. Өзі айдауға кеткенде әке-шешесі аурудың салдарынан қайтыс болыпты. Әйелі басқа біреуге тұрмысқа шығыпты. Ал баласы Маралды тонамақ болған екеудің бірі Асқаттың жалғыз ұлы екенін кейін білдім. Екі тонаушының да қайғылы қазаға ұшырағанын өзің де естідің. Уақыт бәріне емші. Әкемнің жасырған көмбесін қазып алдым. Соның арқасында емін-еркін өмір сүрдім. Үйлендім, перзент сүйдім, немерелі болдым. Кейін Маралдың ата-анасы жол апатынан өмірден озды. Бұл қаза маған аса ауыр тиді. Ойлана келе, ата-анасыз қалған жетім балаларды асырап, жеткізуді мақсат тұттым. Бүгінгі өзің көрген жігіттер сол балалар. Менің ұлдарым, Маралдың бауырлары. Олардың көздегені ізгілікке лайықты сый жасау, озбырлықты жүгендеу. Әйел өмірдің сәні, еркек үйдің ханы деген. Құлындарым, бір-біріңді аялаңдар. Ең бастысы шынайы махаббат, кіршіксіз көңіл екенін ұмытпаңдар. Деген қарияның айбынды өңін тарамдап жас жуды. Тағы да бір таң атты. Жаңа көтерілген күннің әлсіз сәулесі Арманға уыз бақыттың хабаршысындай көрінді. Солай болғай.